достықның түрі бар. Біз достықның түрі қазақ елі тілін байды, тату жерді. Ана тілім әлі татым болып, торбетті өз түрінде, тәйімі өз түрінде қойбетті. Тар өйіне күндеріме, әлбір сөзде өйіне қазақтан сөйлері. Тілім менің қазақ мүстімді жазады, қазақ ұстады, өкізді сәреді. Өте тетті деген, менің мана деген. Dedem benim dedegim, işkı turu düzdegim, Қазақстан отаным, міндекеден міндекен. Бала, күні, бал. Әкелі ашқар тау. Тау, қазына.